Қазақстан аумағына Пәкістандық шайлардың кіргізілуіне тыйым салынды. Қоғамдық денсаулық қорғау комитеті шетелдік тауарларды кеден одағының техникалық регламентіне сәйкес келмейді деп тапқан. Ресми түсініктеме қарағанда Албаркат, Аугал, Дженерал, Гаджлас, Алама, Пак және Алейт шайларынан Е100 және Е110 және Е102 синтетикалық бояу қоспалары анықталған. Тіпті импортталған қораптың ішінде көгеріп, қауіпті бактериялар қоза бастағандығы да көп деп шыққан. Бұл аздай сақтау мерзімімен шыққан зауыт жайында да ешқандай ақпарат жоқ. Сондықтан Еуразиялық экономикалық одақ Пәкістан өндірісінің бірнеше шай маркасына сертификат бермеуге ұйғарып, сатылымға шектеу қойып отыр.